Жамбылда COVID-19-дың екінші кезеңіне дайындық жұмыстары жүруде. Медициналық мекемелердің бәрі қажетті дәрі-дәрмек қорын жинақтап, науқастарға арналған төсектер санын көбейтуде. Қауіпті кеселмен күреске шоуданның ақылаттылары да сақадай саймыз деп отыр. Пандемия денсаулық сақтау жүйесіне үлкен салмақ түсірді, сондықтан қазір өңірде екінші толқынға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Айталық, бір ғана Шу аудандық ауруханасында 50 төсектік провизорлық бөлім ашылған, 1 миллион 300 мың теңгеге кислород жүйесі тартылыпты. Індет қайта өршісе, Шу қалалық ауруханасы ауыр жағдайдағы науқастарды ғана қабылдайды. Ал мынау Шу қалалық ауруханасында тек коронавирустық инфекциямен ауырған және осы инфекцияның пневмония диагнозымен ауырған науқастарды емдейтін боламыз. Сол жерде 200 төсек орындық стационар ашылатын болады, және оның ішінде 20 төсек орны осы реанимациялық бөлім болады. Ауданда дәрігерлер тапшылығы да бар. Онда реаниматолог, отоларинголог, эндокринолог сынды мамандар. Осы жылдың өзінде 5 жас маман жұмысқа қабылданған. Айта кету керек, Каспи банктің демеушілігімен ауданға 4 жедел жәрдем көлігі жеткізіліпті. Бізде қазір мамандарымыз дайын. 2 айлық дәрі-дәрмекпен қорымыз бар. Ол дәрі-дәрмектеріміз талапқа сай қоймада сақталды. Өзіміздің жедел жәрдем машиналарымыз жеткілікті. Бірақ сұранысқа біз 6 машина бергеміз, одан 2-еуі келді, енді 4-еуі сұраныста тұр. Ауданның ақалаттылары COVID-19 қайта күшейген жағдайда дайынбыз деп отыр. Жалпы Шу аудандық орталық ауруханасында коронавируспен күреске 11,7 миллион теңгеден астам қаражатқа дәрі-дәрмек пен медициналық құралдар сатып алынған. Ұлдана Жұбай, Азат Байтемір, 77 News, Шу ауданынан.